Таразда 14 жасар қыз баланың асқазанынан бір келі 200 грамм шаш шықты. Облыстық балалар ауруханасына ауыр жағдайда түскен науқасқа кеше кеште отау жасалған. Көлемі 35-те 14 сантиметр болатын ауқымды қалдықты асқазаннан шығару ақалаттыларға да оңай болмапты. Форма Дәрігерлердің айтуынша, бала ішіндегі қатты қалдық 5-6 жыл бойы шаш пен қылдан жиналған. Ақыры бүкіл асқазанды бітеп, тамақ өтер орында қалмаған. Салдарынан қыз баланың іш қуысы ісіп, 2-3 апта бойы ауырған. Ал күрделі отаны 2 бірдей бөлімнің меңгерушісі жасады. Ота барысында асқазанды ашқанда, ойықта масса, жаңа шаш қылдарды көрінді. Әбден қатты боп қалған. Прессаға түсетіліп қалған. Соны техникалық қиындықтармен үлкендігіне байланысты ота жасалынды.